Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды инвесторларды қабылдап, әріптестікті нығайту жолдарын талқылады. Оның ішінде Ақсу-Жабағылы шипажайын дамыту, туристік нысан салу және өзге де мәселелер бойынша келіссөз жүргізілді. Өңір басшысына жобалар таныстырылды. Synergy Group Kazakhstan kompaniyasının prezidenti Muhtar Turabekov kompaniyanın jobaları turalı bayandadı. Aksu Jabağılı şipajayın damıtu, turistik əlüvetti kötörü bağıtında ısınısların jetkizdi. Atalgan kompaniyanın Türkiyalık serttestigi belgeli investor Şeker Cemalettin'de turizmde damıtu bağıtında oylarını ortağa saldı. Kostara birlesi jumıs töge vağdalastı. Инвесторлар табиғаты ғажайып жерде орналасқан аса танымал емдеу сауықтыру шипажайының модернизациялауға 2 миллиард теңге жұмсамақ, заманауи емдеу сауықтыру орындарымен қатар 250 төсек орынға шақталған қонақ үй стандарттарына сай ғимарат бой көтереді. Сөйтіп шипажайдың адам қабылдау мүмкіндігі 2 есеге артып, 500 адамға дейін қабылдауға қауқарлы болмақ. Жаңартылған шипажай заманауи құрылғылармен толығып, физиотерапия емдері түрлері артып, ағзаны саумал мен емдеу тәсілі қосылады деп жоспарланған.